Так, саламатсыздар студенттер. Біз сіздермен осы оқу жылында жаңа пән бастаймыз. Бұл пәннің аты тарихнама. Бірінші бұл пәнге байланысты бірінші дәрістің тақырыбы Қазақстан тарихының тарихнамасы курсының тарих ғылымындағы алатын орны. Бұған bir saat негізінде жоспар бойынша bir saat берілген бірақ мына пандемияға байланысты қазір бүкіл сабақтардың бәрі онлайн түрде өтіп жатыр сондықтан әдеттегіден бізде дәріске беретін уақыт өте аз 20 минут сондықтан осы 20 минуттың ішінде осы негізгі қаралатын мәселелер солар бойынша екі бағыт сендерге беру себебі ертең Zoom форматында бізде лекциялар болады. Онда біз бұдан да молырақ тоқталатын боламыз, кеңірек тоқталатын боламыз. Онда 40 минут болады лекция. Сонымен бірге бұл пән бойынша практикалық сабақтар бар. Сол мәселелердің көбісі практикалық сабақтарда қаралады. Сіздердің назарларыңызға мен бүгінгі тақырыптың атын және ондағы қаралатын сұрақтарды sizlerin aldarınızda ekranga çıkarın gibi otur. Ben aittim bugün birinci takılıp kırıspı Kazakistan tarihinin tarihnaması kursunun tarih alanında kalatın olduğunu. Olsun meseleyine cancakta aşık para uçun. Biz tümündeyindey nandey meselelerde karastıramız. Yani tarihnamanın kalır ümmetinde gözündük etsileri. Jalpı pennin oranı. Tarihnaması zirtüdeki jalpı etsilemeli prinsipler. Tanım, tarihi tanımda kezeңдерге бөлу принциптері, тарихнамалық факт, сонымен бірге Қазақстан тарих ғылымының дамуы, тарих бойынша жалпы деректер, Қазақстан тарихнамасының жеке пән ретінде қалыптасу кезеңдері, және бүгінгі тарихнама және Қазақстан тарихы. Әдебиеттер келетін болсақ, сіздердің бәрлеріңізде қазір силабус бар. Сол силабуста арнайы әдебиеттер, сонымен бірге қосымша әдебиеттер берілген. Сол мынау бүгінгі өткен дәрісті бекіту мақсатында дәрістен кейін сіздердің назарларыңызға сұрақтар беріледі. 5 сұрақ. Одан мына кейін силабуста бар. Тарихнама мен деректану түсініктерінің айырмашылығы қандай? Тарих зерттеулердегі әдістерді атаңыз. Тарихнамалық зерттеудегі жалпы әдістемелік принциптерді көрсетіңіз. Тарихи танымды кезеңдерді бөлу принциптері қандай? Тарихи тұжырымдарды бағалау үшіндерің қандай? Міне осы сұрақты өздеріңіз назарларыңызға аларсыздар. Осы бойынша ертең біз сіздермен ортаға ой салып пікір таластыратын боламыз. Ал енді бірінші мәселеге байланысты тарихнаманың ғылым ретінде өзіндік әдістері. Біріншіден бұл тарихнама деген сөзге түсініктеме берейік. Бұл латын тілінен келген сөз. Орысша историография дейді, қазақша тарихнама дейді. Яғни түсінікті жалпақ тілмен айтқанда тарихты жазу дегенді білдіреді. Егер деректер арқылы біз белгілі бір адамзаттың басынан өткен тарихи құбылыстарды белгілі бір деректерге сүйеніп зерттейтін болсақ, сол деректердің негізінде сол тарихты біз жазып шығамыз. Міне тарихнама дегеніміз осы, тарихнамалық еңбек дегеніміз осы. Енді адамзаттың сонау ежелгі дәуірінен бастап бүгінгі күніне шейін осы қаншама бізге жеткен бізге белгілі тарихнамалық зерттеулер бар. Жалпы тарихнама ғылымы бұл басқа ғылымдарға қарағанда өте жас. Жас дейтін себебіміз бұрын тарихнама бұл қосалқы тарихи пәндер деген бар. Хронология, геральдика, этнография, археология, деректану, тарихнама, міне осының бәрі, нумизматика, міне осының бәрі 19-шы ғасырдың ортасына шейін осылардың көбісі сол қосалқы тарихи пәндердің циклында оқытылып келген болатын. Ал 19-шы ғасырдың ортасынан бастап археология, этнология, тарихнама, деректану
өз алдына жеке пән болып қалыптасады, ғылым болып қалыптасады. Яғни олардың өздерінің ғылыми бір зерттеу нысаны болады, немесе оны объектісі дейміз. Міне Қазақстан тарихы тарихнамасының негізгі объектісі, негізгі нысаны бұл Қазақстан тарихына байланысты зерттеулер. Сонау ежелгі дәуірден бастап бүгінгі күнге дейін. Ал енді тарихнамалық ғылым ретінде қандай әдістер бар десек, кез келген ғылымның саласы өзін оқыту барысында белгілі бір методикалық негізі болады, өзінің әдістері болады, оның өзінің әдістемелік принциптері болады. Ал енді жалпы тарихнаманың әдістері қандай дейтін болсақ, оның түрлері алуан. Мысалы үшін бір әдістері бар, оны теориялық әдістер дейді. Екіншісі бір әдістері бар, оны салыстырмалы дейді. Бір әдістемелер бар, оны мысалы үшін танымдық дейді. Жалпылама әдістері бар. Міне осы әдістерді қолдану арқылы тарихнама өзінің алдына тұрған пән мақсатын, пән ретіндегі мақсатын орындай алады деп айтамыз. Мысалы үшін осы пәннің негізгі қандай мақсаты бар? Жаңа мен мақсатын айттым, бұл Қазақстан сонау ежелгі дәуірден бастап бүгінгі дейінгі Қазақстан тарихына байланысты жазылған тарихи зерттеулерді оқыту. Бізге қандай әдебиеттер болды, қандай зерттеулер, арнайы шыққан ғылыми еңбектер бар, мінекей. Ал оның міндеті не үшін керек? Біріншіден бұл тарихнаманың міндеті бұл тарихи сананы қалыптастыру. Кез келген ұрпақ, кез келген халық, кез келген ұлт, кез келген этнос өзінің ұлтының тарихы туралы, өзінің отанының тарихы туралы, өзінің жерінің тарихы туралы, өзінің өлкесінің тарихы туралы белгілі дәрежеде сана қалыптасу керек. Егер сана қалыптаспаса, тарихи санамыз біздің болмаса, біз оны өткенімізді білмейміз. Ал егер біз өткенімізді білмесек, онда біз болашағымызды айқын ешқандай айта алмаймыз. Ол бірінші жағдай. Екінші жағынан тарихи сана бүгінгі күннің тұрғысынан бұл жас ұрпаққа өте керек. Өйткені егер өз тарихын білмейтін адам, бұл мәңгүрт адам. Ал мәңгүрт адамда болашақ болмайды. Егер адамда жастарда болашақ болса, онда болашақта біздің қазақ ұлтында да болашақ болмайды деген сөз. Мынау сондықтан біз бұны айтамыз, тарихи танымдық принциптер дейміз. Кез келген адам өзінің тарихын танып, қалай танып білеміз біз? Біз тарихты оқыған кезде біз кезеңдерге бөлеміз. Бұны кезеңдерге бөлу принциптер дейміз. Қазір баяғыда біз кеңестік дәуірде тарихты оқытқанда экономикалық, қоғамдық экономикалық формациялар бойынша оқытатынбыз. Бұрын мысалы үшін былай оқыттық. Ең алғашқы кезең бұл алғашқы қауымдық құрылыс дедік. Одан кейін алдық құл үйленуші құрылыс қоғам. Одан кейін орта ғасырлар, немесе оны феодализм дедік. Феод деген жер деген сөз Рим тілінен алған кезде. Феодал деген жер иеленуші, немесе латын тілінде мысалы үшін жерді агро дейді. Одан кейін кезеңді біз капитализм дедік, капитализм кезеңі. Одан кейін коммунист кезінде біз қоғамдық экономикалық формацияға бөліп оқыттық, кезең кезеңге бөліп оқыттық. Ал қазіргі кездегі оқытуымыз біз өркениеттік кезеңдерге, дәуірлерге бөлу арқылы, мысалы соған байланысты ежелгі дәуір дейміз. Одан кейінгі кезең орта ғасырлар, одан кейінгі жаңа заман, ал одан кейін қазір біз өмір сүріп жүрген кезең бұл қазіргі заман тарихы дейміз. Міне осы адамзаттың дәуір-дәуір көрген кезде ең ұзақ дәуір адамзат бұл ежелгі дәуір 2,5 миллион жылдан астам уақытты қамтып жатыр. Сонымен бірге мысалы мына жерден тағы бір түсініп кету керек. Бұл жаңа айттық қой, біз өркениеттік оқу деп оны кезінде ағылшынның ұлы тарихшы Тойнби осы өркениеттік танымды, өркениетті оқытуды құптаған, қолдаған болатын. Мысалы үшін бір өркениеттің өзінде бірнеше қоғамдық экономикалық формация болуы мүмкін. Немесе керісінше бір қоғамда, қоғамдық экономикалық формацияда бірнеше дәуір
бірнеше цивилизация, бірнеше өркениет өмір сүруі мүмкін. Сондықтан мінекей осындай тарихи танымды қалыптастыру үшін адам баласына бірінші кезекте керегі бұл тарихнамалық факт. Ал тарихнамалық факті дегеніміз не? Бұл тарихнамалық факті деген бұл негізгі осы тарихының негізгі санаты. Егер бізде тарихнамалық факті болмаса, онда ол тарихты жазу мүмкін емес. Кез келген ол дерек емес, бұл санат, санаттың қатарында жатады. Қазақстан тарихының ғылымының мысалы үшін бір мемлекеттің тарихы немесе біз Қазақстан тарихын алып болсақ, оның да өзінің бір тарихын жазудағы тарихнамалық фактісі болады. Немесе тарихи бойынша, тарихының даму тарихы бойынша негізгі деректер. Біз мысалы үшін Қазақ жерінде табылған ежелгі кезеңнен бастап мынау археологиялық ескі жәдігерлер арқылы біз өзіміздің тарихи тарихымызды, ұлттық тарихымызды сол арқылы қалпына келтіре аламыз. Мынау қазіргі Қазақстан тарихнамасының жеке пән ретінде қалыптастыру деген мәселе бар. Яғни оны қалай түсінуге болады? Жаңа айттық қой, жалпы тарихнама бұл 20-ші ғасырдың ортасында қалыптасты дедік. Әрине, Қазақстанда да біз тарихнамалық ғылым қалыптасты деп айтуымызға да болады. Бір екінші жағынан айтуға да мүмкіндігіміз жоқ. Неге? Себебі бізге жақсы белгілі, Қазақстан көп жылдан бері, көп ғасырлар бойы өз жалпы қазақ хандығының тарихының өзі небәрі 360 жылға ғана созылды. Одан кейін екіншіден біз Ресей империясының қол астында соның боданына айналдық. Одан кейін кеңестік дәуірде болдық. Мына кеңестік идеологияның кезінің өзінде, кеңестік қоғамның кезінде де біздің Қазақстанның тарихының мәселелері зерттелу мүлдем басқа жағдай деңгейде болды. Біз тек қана өзіміздің тарихымызды ұлттық тұрғыдан, өзіміздің методология дейді, әдістенде кең ұғым бар методология деген, сол тарихи құбылыстар тоқтағанға біз нені бастама қаламыз деген сөз, не нәрсені бастама қаламыз. Біз қазір тарих жазған кезде біз ұлттық тұрғыдан жазуымыз керек өзіміздің тарихымызды, қазақ халқының ұлтының тұрғысынан. Мына кімнің атақты қазақтың ақыны Қадыр Мырзаның сөзі бар, сол кісінің сөзі маған өте ұнайды. Біздің тарихымыз терең дейді, тарихымыз қалың дейді, бірақ оқулығымыз жұқа дейді. Шынында да мынау коммунистік идеологияның кезінде, кеңестік қоғамның кезінде көптеген ұлттық аймақтардың тарихтары ол бүрмеленіп жазылды. Шынайы тарих жазылған жоқ. Орыс халқының тарихы басым болып көрініп, тарихты жасау сол орыс халқы ретінде таныстырылды. Солай бізде оқытылды. Мына ұлттық аудандардың, ұлттық республикалардың, ұлттық аймақтың тарихтары бұл қолдан жазылған тарих болды. Біз төңкеріске дейін надан қалық, мәдениетсіз қалық деген ұғымда қалыптасты. Оның бәріне әрине біз қарсымыз, ол дұрыс емес. Кей кезде де біздің мәдениетіміздің өз деңгейін анықтаудың өзі сен орыс тілін қаншалықты білесің, қаншалық білмейсің, соған байланысты болды. Ал енді мынау тәуелсіздігімізді алып өз қолымыз өзіміздің аузымызға жеткен кезде қазір Қазақстан тарихын зерттеу ол жеке пән ретінде қалыптасуының өзінің бір жаңа кезеңдерін бастан өткізіп жатыр. Мынау қазір 1995 жылы қабылдаған Қазақстандағы тарихи сананы қалыптастыру тұжырымдамасы қабылданған. Біз осы міне тұжырымдаманы біз бағдарлама ретінде өзімізге аламыз. Сол осы Қазақстан тарихнамасының қазір даму деңгейі қазір жаңа ғана тәй-тәй басқан бала сияқты жаңа қалыптасып келеді. Сонда да оған қарамастан кеңестік дәуірде де Қазақстан тарихшыларының жасаған Қазақстан тарихының дамуына өзінің үлесін қосқан біздің тарихшыларымыз да жеткілікті, олардың еңбектері де жеткілікті. Оны біз сабақтың барысында өтетін боламыз. Ал енді жаңа айттық қой, енді осыдан келеді бүгінгі Қазақстанның тарихнамасы, Қазақстан тарихы деген мәселеге келеміз. Жалпы бүгінгі тарихнама жаңа айттым, тәуелсіздік алғаннан кейін мына ғылым академиясында үлкен
жыйын болды 90-шы жылдардың басында тәуелсіздік алғаннан кейін. Ол жаңа тұжырымдама тарихи сананы қалыптастыру тұжырымдамасынан бұрын біз енді осы тарихты қалай оқытуымыз керек? Біз арылуымыз керек. Бұрынғы қазақтың тарихына деген көзқарастан айырылуымыз керек. Империялық көзқарастан айырылуымыз керек. Біз енді тарихты ұлттық өзіміздің тұрғыдан жазуымыз керек. Міне осыған орай осы тәуелсіздік жұмыс кезінде көптеген жұмыстар жасалынды. Оның ішінде ғылым академиясы жанындағы Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты, Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының ғалымдары осы ретте көптеген шаруалар тындырды деп айтуға болады. Сонымен қатар осы тәуелсіздік алған жылдардан кейін мынау алыс жақын шетелдердегі көптеген архив құжаттары қайта сараланып жинақталып, мысалы үшін 1997 жылы Қытайға арнайы сапармен барып қойшы қара салдарұлы 5 томдық Қытай деректерінің негізінде Қазақстан тарихына байланысты құнды құнды деректер жинастырып 5 томдық кітап шығарды. Одан кейін мәдени мұра бағдарламасы аясында көптеген архивтік мынау алыс жақын шетелдерде жатқан архивтік құжаттар жарық көрді. Мынау Рим грек деректерінің негізінде Қазақстан тарихын Қазақстан тарихының деректамасы деректемесі одан кейін парсы араб парсы деректерінің негізіндегі Қазақстан тарихына байланысты жинақтар сонымен бірге мынау батыс европа елдерінің Қытай деректері бойынша бір сөзбен айтқан уақытында міне әр аймақ аймақ бойынша әр зерттеу орталықтары бойынша осындай Қазақстан тарихына байланысты көптеген жаңа материалдар жинақталды. Содан кейін Қазақстан халық тарих толқынында деген мемлекеттік бағдарламаның аясында да қаншама шаруалар істелінді. Көптеген ежелгі ескерткіштер қалпына келтірілді. Көптеген материалдар жинақталды, деректер жинақталды. Одан кейін рухани жаңғыру, болашақ алда рухани жаңғыру мақаласының аясында бағдарламасының аясында қандама шаруалар істелінді. Ал тарихи сананы қалыптастыруға бірден бір серпін беретін бұл ұлы даланың 7 қыры. Одан кейінгі президенттің Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан атты мақалалары. Яғни қазіргі таңда айтқан уақытында осындай деректердің негізінде Қазақстан тарихы қайта жазылып, толықтырылып, жаңаша көзқараспен пайымдалуда. Ал енді лекцияның дәрісімізді аяқтай келе жаңағы сіздердің назарларыңызға 5 бекіту сұрақтары бар. Сол сұрақтарды өздеріңіз жақсылап қарап кейінгі сабақтарда соған жауап дайындап өздеріңіздің білім деңгейлеріңізді көрсете аласыздар. Міне бүгінші дәріс осы. Ал енді Zoom платформасындағы сабақты кездескенше шейін қош аман болыңыздар, аурудан таза болыңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын, тек қана қуанышты күндерде жолыққанша жақсы сау болыңыздар.